Қытайда атышулы сот ісі басталды. Айыпталушы CNPC мұнай корпорациясының бұрынғы басшысы Цин Цзимин оған жемқорлықпен айналысып, қызметтік өкілеттілігін теріс пайдаланған деген айып тағылып отыр. Цзимин құқық қорғау органдары қызметкерлерінің қолына 2013 жылы түскен. Сол жылы ол Қытай мемлекеттік кеңесіне қарасты мемлекеттік дүние мүлікті қадағалау және басқару комитетінің басшысы болған. Айта кетейік, көршілес Қытайда қазір сыбайлас жемқорлыққа қарсы ауқымды жұмыс жүріп жатыр. Соған орай елдегі бірқатар жоғарғы лауазымды тұлғалар тергеушілердің назарына іліккен. Олардың арасында бұрын-соңды жеке басына қол сұғылмаған және дербестік мәртебесіне ие саяси бюро мүшелері де бар.